Астанада бизнес орталықтары жеткілікті ме? Сарапшылардың айтуынша, соңғы жылдары мұндай мекемелерге сұраныс артқан. Тіпті тұтынушылар сапалы жабдықталған ғимараттарға қыруар қаржы төлеуге дайын екен. Осы орайда елордада бизнес орталықтарының тапшы екендігі сезілмей қалған жоқ. Мамандар елордада бұл сала қарыштап дамып келеді дейді. Осыған сай жоғары санатты бизнес орталықтарына деген сұраныз 20%-ға артқан. Әсіресе алпауыт кәсіпорындар мен шетелдік компаниялар жоғары санаттағы ғимараттарға орналасуды қалайды. Ал Астанада мұндай бизнес орталықтар саусақпен санарлық екен кәсіпкерлер де растайды. Ну, я как владелец текущих бизнес-центров могу сказать. Менің осы нарықта жұмыс жасап отырған бірнеше орталығым бар. Тәжірибеме сүйене отырып мынаны айтар едім. Егер біз болашақта бизнес орталықтарының сапасын арттырмасақ, кіріс бірнеше есеге азаюы мүмкін. 2014 жылы құн 40%-ға өскенде жоғары санатты бизнес орталықтардың жоқтығы ерекше байқалды. Өйткені нарықта сапалы бизнес ғимараты аз болатын. Астанада кейін ашылған Ку, Москва, Мариот офис тауэр бизнес орталықтары үздіктер қатарында. Ал ең ірі орталық Абу-Даби Плаза енді салынып жатыр. Аумағы 167 000 шаршы метр. Жалпы бәсе жоғары бизнес орталық үш талап бойынша бағаланады. Алдымен орналасқан жері маңызды. Екіншіден инженерлік инфрақұрылымы бағаланады. Үшіншіден автотұрақ болуы тиіс. Создавать и придумывать что-то неординарное. Мұндай әрі заманауи орталықтар бізде бар. Салынып жатқандарда ғаншама. Болашақта жаңа бизнес орталықтары Есілдің сол жағалауында бой көтереді. Ал оң жағалаудағы бизнес үйлерінің саны артады деп айту қиын. КН Кизет аналитикалық порталының мәліметіне сүйенсек, елордада жалға берілетін кеңселердің саны 930, олардың ішінде 475-і Алматы ауданында орналасқан, Есіл ауданында 279, ал Сарыарқада 176 кеңсе бар. Я думаю, что в этом году, если будет. Менің ойымша, биыл бағада өзгерістер болмаса, жалға беру құны төмендемеуі тиіс. Өйткені бизнес орталықтар аз, ал мекемелер көп. Адамдарға жұмыс істейтін жайлорын керек. Алайда 2016-2017 жылдары Абу-Даби Плаза, Талант Тауэр секілді ірі жобалар жүзеге асқасын және Экспо көрмесі өткеннен кейін екінші санаттағы бизнес орталықтардың құны төмендей бастайды. Ал 2018 жылы жалдау құны 30-40%-ға дейін құлдырауы ғажап емес. Сарапшылардың сөзіне сенсек, елімізде бұл сала аса дамымаған. Бизнес орталықтардың гүлденуі де бизнестің өркендеуімен тікелей байланысты, дейді мамандар. Әсел Ауданбаева, Өмірзақ Иземов, Астана.